Ресейдің Санкт-Петербург қаласындағы метродағы ланкестіктен қаза тапқандардың саны 11 адамға артты. Тағы 51 кісі жарақат алған. Бұл туралы Ресейдің ұлттық антитеррорлық комитеті мәлімдеді. Қауіпсіздік қызметтері жарылысты ұйымдастырушыларды әлі іздестіріп жатыр. Бұған дейін ақпарат құралдарында терактіге қазақстандықтың қатысы бар деген хабар тараған болатын. Бірақ еліміздің сыртқы істер министрлігінің өкілі Әнуар Жайнақов өз фейсбугінде бұл ақпараттың әлі расталмағанын жеткізді. Себебі Санкт-Петербургтегі Қазақстан бас консулы ауруханаға барып, қаза тапқандардың мәйіттерінің арасында қазақстандықтың болмағанын хабарлаған. Айта кетейік, Санкт-Петербургтегі Қазақстан Республикасының бас консулдығында осы оқиғаға байланысты жедел желі телефоны жұмыс істейді. Оның нөмірі экранда көрсетілген.